Assalamu alaikum, hurmat körmen. Bugünkü taqırımız qoğam jäne waqıt. Suhbatqa şaqırğan kişimiz qoğam belsendisi aqın Qusmeyla Jırğalıoğlu Nurqasım. Qusekendi bugünkü Qazaqstanın sırtqı jäne ışkı jağdayı, sayasatı, qoğamın tınısımı, özimiz Semeydin içindegi jaŋalıktar turalı biraz qalqtın qalındarın bilsek dep şaqırıp otırmız. Енді біз кәсіби саясаткер емеспіз дегендей оны зерттеп жүрген ғалым емеспіз, бірақ өзіміздің Қазақстан бір азаматы ретінде ой пікірімізді айтсақ, жұртшылықтың ортасынан шыққан дейді, халықтың ішінде шыққан адам ретінде солай сөйлесіп көрейік деп отырмын. Енді қазіргі елдің бәрінің байқап көріп жүрген нәрсесі, Қазақстан мына Орта Азия ішіндегі енді ең алдыңғы лидер деуге болмайтын шығар, бірақ өзіміздің орнымыз бар. Бір шетел сыйлайтын мемлекет болып қалыптастық. Соның бір дәлелді енді анау Ватиканда тұратын Рим папасы деген үлкен дәрежедегі әрбір елге бармайтын бір талғап баратын не ғой әулие деп санайды. Сондай адам келіп кетті. Одан кейін Си Цзиньпин деген енді ол қазір әлемдегі екінші мемлекеттің көсемі басшысы. Ол да Қазақстанға келіп сөзін айтып кетті дегендей. Бұдан бөлек Ердоған деген өзіміздің түрік ағамыз, ол да Қазақстан жайында айтып өтеді кейде. Осындай тұлғалардан бастасақ. Рахмет. Жалпы енді ана бүгінгі әлемдік масштабта болсақ, Қазақстан соншама кең өлке, тоғызыншы орын аламыз, бірақ бір ауыз қазақ отырмыз ашығын айтқанда. Енді әлемнің тынысы өзі социализмді бірақ сіз құлатқанымызға 30 жыл болды. Бүкіл орнатып жатқан дүниеміз әлеммен бірге. Көзқарас индивидуализм алдыға шығып тұр. Сонан кейін демократия деген құбылыс. Сонан кейін жаңағы адам правасы. Права человека, адам правасы. Сонан кейін нарық. Бүгінгі күні сайлаушы мен тұтынушының рөлі деген ешқайда жоқ. Енді осындай жағдайда қарап отырсақ, біздің өз айналамыз, әсіресе мына Ресей жағымыз 2008 жылдан бастап дүрбелеңдердің үстінде үнемі өздерінің ерік жігерін басқаларға көрсетіп жатқан жағдайы бар. Осындай жағдайда бүгін енді кеше қаһарлы қаңтар өтіп кетті басымыздан. Бүгін бір сабырға келгендей, байыпқа келгендей дүние, әсіресе ана Ватиканның бас дін папасы, Рим папасы біздің елге келуінің. Жалпы бұл бұрынғы біздің саясатымызда бар, осы саясат ұстап келе жатқанбыз. Көп векторлы, әсіресе дін мәселесінде сол діннің басын жаңағы біріктіру, ол бейбітшілік жолына бағыттау деген сияқты болған. Қазірде сол бағытта мысалы Абайдың өзі махаббатпен жаратқан адамзатты, сен де сүй сол Алланы жаннан тәтті, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және сүй хақ жолы деп әділетті дейді. Осы Абайдың көзқарасының өзі бізді бүгінгі күні президенттен бастап Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан деген аумақта ұстап отыр. Сол Абайдың өзі адамзаттың бәрін сүй дейді. Ол тіпті діндердің өзінде жоқ. Кәпірді мұсылман сүй, мұсылманды кәпір сүй деген жоқ шын мәнінде. Бірақ солардың басын біріктірген Абайдың ұлы идеясы қозғаған осы мәселені бүкіл Ватиканның Рим папасы келуі, бұл да жаңағы біздің мемлекеттің беделі. Бұл көрінген елге барып жатқан жоқ әрбірден кейін. Осындай үлкен діни басқосуларда. Бұл енді рухани мәселе жағынан, ал енді мына Қытайдың Си Цзиньпин келуі бұл экономикалық жағынан қаралып тұратын сияқты. Енді Си Цзиньпин енді шын мәнінде дүниедегі ірі елдің басшысы, екінші орында тұрған. Бұрын енді біз
Ozu din meselesinde bolatın bolsa komünizmde din bolatın biz. 70 yıl sol dinde bolduk. Onun paygambarı Markıs, Kur'an'ı kapital, onun iş yüzünde asırışı Lenin bolatın. Şimdi ol belgülü vaxtlarda mına жаңағы индивидуализм, демократия, соны кейін ана адам правасы нарықпен сай келмей қалды. Келмей жаңағы өзі арендадан кетті. Бірақ бүгінгі Қытай әлі коммунистік партия басқарып отырған жүйедегі. Кейде ойлап отырам жаңағы, оның жаңағы керемет идея ол да дін, 1,5 миллиард Қытай сол идеямен отыр. Бүгінгі күні оның экономикасын сен мойындасаң да мойындамасаң да, кейде біздің өзіміздің ішімізде ой-ой, Қытайдың товарын алмау керек, бензинін алмау керек деп жатады. Көрші отырып ол мүмкін нәрсе емес қой. Дұрыс емес ол. Көрші отырып ол сондай, ондай саясат ұстамау керек. Ірі мемлекет екені анық, қуатты мемлекет, экономикада жаңағы бүгін әлемде екінші орынға шыққаны анық, оны мен санаспам мүмкін емес. Сол Сенжоукеннің біздің елге келуінің өзі әрбірден кейін. Бәленбай уақыттан кейін басқа елге бармай Қазақстанға келуі. Және ашығын айтты, Қазақстанның территориясының тұтастығына тәуелсіздігіне кепілдік берем деді. Бұл әсіресе бүгінгі біздің саяси жағдайымызда өте үлкен сөз. Осы сөз біздің жаңа көңілімізге. Енді айтайын деген мына Қытайды Қытай қылып тұрған оның заңдың күштілігі деп айтады. Заң орындалады. Әлбетте. Коррупцияның бәріне олар жай ғана соттап қоймайды. Атады. Міне сол жағынан бұзбау керек сияқты. Енді ол ана жалпы 1,5 миллиардты әгінде қатал заңмен ұстамаса ол оңай демес. Мысалы мен енді колхозда тракторист болдым. Колхоз деген өзі колхоз болса әйтеуір өлмейміз деген бір принцип болды. Сол кездерде енді қолына іліккенді колхоздан тасыды. Оның ішінде менің өзім де бармын мысалы. Сонда кейбір ана менің Қытайдан келген жолдастарым айтады, бізде Қытайда ол жатқан нәрсеге ешкім қолын тигізбейді бәлен деп. Мен айтамын, сен оны алғың келмей тұрған жоқ, просто заңнан қорқасың деп. Заңның қаталдығынан қорқасың деп. Ал енді 1,5 миллиард халықты анандай заңмен ұстамаса, ол арқаны кеңге салатын жағдайлар жоқ деп ойлаймын. Енді ол совет үкіметі дейміз ғой, совет үкіметінде не суну деген сөз болды. Ол фабрика істеме, зауытта бәрі де үйге бір құртылдысы кіріп болсын бірден алып келді. Бәрі білетін, ол сол халықтан біз кішкене әлде ет алмай қалдың қазір. Енді ол. Не соны деген алып кете береді деген сөз. Қысқасы ол ана совет үкіметіндегі көп қиыншылықтардың басшылығы. Енді ана колхоздың даласындағы масақты терген үшін сотталып жатыр. Масақты терген үшін. Мен жаңағы ұзын аққан үржардың бойында өмір сүрген халықпын. Сонда жаңағы шабақты Алагөлден үржардың қысты күні үржардың іші мұзының үстімен Алагөлден тасиды екен. Сонда қырдағы жолға шықса ана балықты көрсе болды, соттатып жібереді. Міне содан қалған психология. Бізде ана керек болатын болса өз интернатта оқыған балаларды мен қарап отырамын. Сен де интернатта болғансың. Аузын толтырып тамақ ішеді. Қарап отырсаң аузын толтырып тамақ ішеді. Оның себебі сол анау 32-ші жылғы аштықтан қалған үй біздің ұлттағы. Соның барлығы шығып жатыр деп ойлаймын. Бұл психология ол жайдан жай бола салмайды. Ол өткен өмірдің, өткен елдің жыл қалай болды солай шыға береді. Сол дұрыс айтасыз. Кемшілігіміз, ауа айтқан кемшілік жүре алмай отырғанымыз бәрі сондай оның себептері бар ғой. Ал енді айтайын деген жаңа мықты тұлғаларды айтқанда енді Ердоғанды айналып отырмайды. Ердоған бізге бір арқы сүйер ағамыз болып, сыртқы саясатымыздың дұрыс болуын үлкен септігі бар кісі сияқты. Сол емес пе? Жалпы Түркия біз тәуелсіздік алғанда бірінші болып мойындаған ел Тұрғыт Озал. Тұрғыт Озал нағыз керемет әлемдік дәрежедегі тұлға еді осы түркі тектес халықтардың ішінде. Енді біз әптеп ресейдің СССР-дің бұғауынан шыққанда бір ағадан шығып тағы бір ағаға жолыққандай күй кешетін болдық та кішкене тартыншақтағанымыз анық. Бүгінгі күні енді түркітектес халықтар екеніміз анық. Тарих ол жаңағы мәдени интеграция арамызда бар, бірақ экономикалық интеграция әлі әлсіз, өте әлсіз. Мысалы ашып айтсақ, Әзірбайжан Түркиямен жаңағы
интеграцияға түсіп, өзінің мұнайын Еуропаға сатып отыр. Мұны Түркменістан бірден мен нейтралитетпін деп өзі жаңағы болып қалды, ешкіммен араласпай. Өзбекстанның бұрын Каримовтың тұсында жамандайтыны Қазақстан болатын, ашып айтайық оны, жамандайтыны. Бүгін Құдайға тәубе, олар да жаңағы абайды құрметтеу арқылы бір бізбен мәдени рухани қатынасқа түскенде, дегенмен Өзбекстан қазір бізден асып тұр, асып тұр. Енді Қырғызстан күнде революция, оның жаңағы тағдыры солай болып тұр. Соның ішінде жаңағы Қазақстан, несін жасырамыз мысалы, біз екі алыптың ортасында, орыс пен Қытайдың ортасында тұрмыз. Сонымен жаңағы қарым қатынасты жөндеу арқылы ғана бізде әйтпесе, осы мәселені мен қозғап жүрген Тұрғыт Өзал, ол алғаш Қазақстанға келгенде бірден біз Түркияда 60 миллион қазақпыз дегенде жүрегімізді дір еткізген. Яғни біздің санамызда сол бұрын ешкімге бодан болмаған, өзі империя болған, ол ана оның психологиясында, оның болмысында, оның табиғатында тұр оларды. Сондықтан біз енді жалтақтасақ та аға екені аға, бұл мәселеде осы интеграция, ол ендігі түрік армиясын құрамыз, бәлен түген деген қиялда бар, айтылып жүр, ұлы тұран империясы туралы айтылып жүр, ол бірақ... Ол қазіргі бір емес, неме деші да? Срочный дейміз ба? Благое намерение дейді. Болашақтың шаруасы. Болашақтың шаруасы, благое намерение. Әзірбайжан арқылы біз газдан мұнайды шығарып... Әңгіме сонда ма? Әңгіме сонда? Қорқытын көйтіп. Осы жолды іздеп жатқандығы Қазақстанның, осы жолдың жаңағы соны тауып шығатындығы. Сенім бол, сенім бол. Үлкен осы бақытты, үлкен шаруа деп ойлаймын. Енді қорытып айтсақ жаңағы сыртқы саясат неге айтып отырмыз? Сыртқы саясаттың бәрі қазақ үшін дұрыс болғаны, жаңағыдай бәрі оң болып тұрғандығын біз енді ішкі саясатқа пайдалану керек сияқты. Себебі ішкі саясат бізде болса, сыртқы саясат алдымен дұрыс болса, ішкі саясатқа бізге ешкім ақырып жекімейді. Біз өзіміздің шаруамызды істейміз. Орыс ағайындар өзі оған жақта бас қатып жатыр Украинамен. Міне өте қолайлы жағдайда біздің ана ішкі саясат деген бірінші кезекте осы тіл қатынасы дұрыс болса. Жерде ясінендерді бір қорқып анау жартылай орыс жартылай не болып тұрды, сол кішкене қаттырақ бұратын кез келген сияқты. Халықтың қалауы осы мен түсінгенім. Енді ол халықтың қалауы 100% білмеймін. Енді жалпыны ішкі саясат ашығын айтқанда өзімізге тікелей байланысты дүние ғой. Енді дұрыс айттың, Россияның Кавказы мен Украинасы барда ол анығында бізге көзімді алайта алмайды. Қытайдың керек болатын болса өзінің Тайваны мен немесе жаңағы Чыңжаңмен айналысып отырғанда бізге көзімді алайта алмайды. Бізге осындай жақсы жағдай толып тұрған анық. Осындай кезде енді тіл мәселесі тәуелсіздік алғанымыздан бастап қозғалған дүние. Мен соның төңірегінде кәдімгідей мемлекеттік қызметте жұмыс істеген адаммын, тіл комитетінде. Бізде енді показуха деген керемет, сол кезде процентті өкіртіп береміз, өкіметті алдаймыз. Өкімет алданғанын білмей отырған жоқ, олды біліп отыр. Оған жаңағы қажетті сол болатын. Өйткені мемлекеттік мекемеде мемлекеттік тіл онсыз болмау керек. Барлық негізгі жасалатын қағаз оригинал түгелдей мемлекеттік тілде болу керек. Бірақ біз олай емес. Орысша, қазақша. Орысша жоқ, қазақша жоқ. Орысша жасалады негізгі қағаз. Содан кейін бір переводшысы, не переводшыға отырады, соған апарып қазақшаға аудартып анаған тіркеп қояды. Біз міне барлығын қазақша жасап жатырмыз деп. Осылай тура жасандылық. Осылай жаңағы 100% аудандар мәлімет береді, біз 100% мемлекеттік тілде жұмыс істеп жатырмыз деп. Міне осыдан арыла алмай келе жатырмыз. Осы ауру рухани мешеуге айналдық. Енді мысалы дұрыс айтасың, қазір көшеге шықсаң қайда барсың? Орыс тілді болып кетті. Түгел халқымыз орыс тілді. Әсіресе мына жас балалар бір шыға барады, мына кішкентай балалар орыс тілді. Ал енді ішкі саясат дегеннен шығады. Қазір мына Астананың атауы кезінде Нұрсұлтан деп оп оңай аударылдық. Енді қайта керісінше оп оңай аударылып жатқан сияқты.
депутаттар түгел ана жол дауыс берсе бұл жолда түгел былай деп дауыс берді. Енді осындай өзгерісті халық дұрыс қарап жатыр ғой негізі. Енді ондай ондай кемшілік болады деймін енді. Қанда да болады кемшілік деймін. Иә, аға. Қарап отырсаң енді жаңағы Омарбек айтқан Санкт-Петербург, Петроград, Ленинград болып енді көп тарихта сондай оқиға мысалы ешкімде жаңағы Астана осылай Нұрсұлтан деп аталсын дегенде қатты наразылықты мен байқағам жоқ. Енді Назарбаев биліктен кеткеннен кейін жаңағы болып жатқан оқиғасын барлық. Енді мен Астананы ерекше ардақтаған, біздің бүкіл геосаяси жағдайымызды өзгерткен қылу әрбірге өлеңде шығарған. Алаш орда басын деген өтпей қалды, ел орда басын деген әңгімелер болды. Енді жарайды Астанада. Енді алаш орда дегенде осында Семейде де кіргізе алмадық. Мысалы аэропортты, аренаны атау, мысалы жаңа Семейдің жаңа Семей вокзалын алаш қаласы ғой әрбірге 10 жыл 1917 жылдан 1927 жылғы 8 октябрьге дейін алаш қаласы болып тұрды. Соның өзінде жаңағы соны жаңағы өткізе алмай келе жатырмыз. Бір алаштықтарға әйтеуір бір салқын көзқарас қалай екенін білмеймін, үнемі алдыдан жаңағы шығып отырмыз. Ал шын мәнінде Абай мен алаш бірдей, өйткені Абайды алғаш таныған, оны танытқан елге алаш 19-шы ғасырда отырған Абай 20-шы ғасырдың алашын дайындады дейді. Осыған байланысты айтатын нәрсе топоним дейміз ғой. Топонимикалық мәселе де әлі де өзекті. Мынау Ұйғыр ауданын атын өзгертейік, сол жергілікті ұмытып қалдым қазір бірдеңе деген даладым. Соған митинг сияқты сол жергілікті қазақ ауылдар шығып жатқан екен. Әкімді аудан әкім шақырып қалып Ұйғыр ауданы өзгерт. Бірақ өз кезегінде ана жартысы ғой ғой. Онда ұйғырлар жоқ өзгертеміз деп текетірес болып жатыр. Фейсбуктен оқып көріп жатырмыз. Міне осындай мәселелер енді орысшаны біраз қазақшалады ғой, әлі де тұр. Міне осы кішкене батылдырақ жүргізу керек па, әлде асықпау керек па? Жоқ, ол ана жалпы заңнан аспау керек біздің мына заңның көлемінде, әсіресе мына жер аттар, ауыл аттар, оларға өте сақтықпен қарау керек. Әрине тарихи аттар, мысалы қазір Семейде бір қозғалыс Түйемойнақ деген атты қайтару туралы жаңағы қозғалыс болып жатыр. Бір жағынан дұрыс та, бірақ соның жаңағы тарихи негіздері қайда деп, мысалы менің білетінім мына Ақбілек Жүсіпбек Аймауытовтың романындағы сонда жаңағы бір бөлім басталатын. Ертіс туралы, Ертіс басын Қытайдан алады, екі жақ ырғында ел Семейге жақындағанда ол сауылы інген сияқты талтаяды дейді. Талтайған жерде арал пайда болады. Түйемойнақ деген сөз жоқ ол жерде. Түйемойнақ деген сөз бірақ немене де болды. Әбділда Тәжібаевтың Қажымұқаннан жас күнде интервью алған екен кәдімгідей. Интервью алып, сонда өзіңізден күш асқан қазақ болды ма дегенде ол кісі айтқан, осында Семейде бір қазақ мені Түйемойнаққа апарды. Вот сол Түйемойнақ деген сөз сол жерде, сол сол жерде жүр мысалы. Міне бұл өте маңызды. Сол кездегі ол бір ғасыр бұрын қазақтар ғой. Түйемойнақ деп атаса тек қағазға түспей қалған. Түспей қалған. Әркімнің жаңағы аузында ол. Қазір енді соған жаңағы оригинал бір неменені іздеп жатқан жай бар. Бәрібір жаңағы ономастикалық комиссиядан өту керек. Кез келген бұндай мәселе біздің заңымыз бар ономастикалық туралы. Белағаш деп өзгерту керек деп мен бір мақала жазғам кішкентай. Неге белағаш деген түгел құжаттарға толып тұр. 1900 жүріп жатқан 44 жыл қаулы шығып Москвада қаулы шыққан, бүкіл Қырымның орысшаға аударды. Дұрыс айтасыз. Сібірді де аударды деген шыққанда сол кезде көз алдымызда 44 жылы мына белағаш деген өшіріп тастап Бородулиха деп жазған. Бородулиха кім екен деген бір кісінің аты. Белағаш деген ол ежелден белағаш деген ол қазақтың өзі бір атамекені болған. Енді ана қазір жоламан дейміз ғой бір бөлігін. Жоламан белағаштың болысы болған адам. Вот мына теріс таңбалыды
болыс болған, бірінші сөзге зайым кесілген мәсе комбинаттың орнына. Сондықтан жаңағы ол бүгін жоламан деп аталып жүр. Сондықтан Белегаш енді Бородулиха, Каваниха, Сланиха біз қайдан келгенін білмеймін. Уақыт жетті. Уақыт жетті. Соны документ бойынша міне. Сана болу керек. Сана оянып, әгі сол елдің адамдары аномастикалық комиссияға түсіру керек. Ол әгі бір қағазды жазып әкімге кіргізуден шықпау керек әңгіме. Аномастикалық комиссияға түсіп, аномастикалық комиссияның құрамында ғалымдар болады, тарихшылар болады, этнографтар болады. Солар жаңағы барып негізде болу керек. Кешегі жаңа газетке шыққан бір мәселе, анау Стеллан қасында ескі жазу болды. Сенбенің 250 жылдығына қойылған бәленбай тұрғанбай деген. Соқ қиралық түсі өзі, бұлай да бұлай да. Әбей қиратылған, мос көпір шығады. Соның орнына қимақ, яғни, немесе қимақ қағына деген ескі қалы екен білдіретін жазып тұрса деген. Не ол ана өзі табиғат 68 жылы 250 жылдық тойланған. 68 жылы мен сонда 19-дан. Он 70 жылы орнатты ол стеллан. Ол керемет стелла Семейдің 250 жылы. Енді тарихтың өзі дәлелдеп отыр. Өзі Құдай өзірге Семей 1000 жылдық қала. Сонда белгі тұру керек енді. Стелла тұрған тұр, соның қасын жазып тұру керек жаңағы. Дұрыс айтасыз. Жақсы енді біраз әңгімелі айттық ішкі сыртқы саясат туралы ол талқыламаймын бірақ дегенмен қазір халықтың сонда көп пікірлер айтады былай қымқиған пікірлер бар сол үшін де көбінесе көз орнысы өзі өтінді болу керек жастарды кішкене басып отыру керек көптерін түріктерді түзетіп отырмыз деген сияқты сондай бізде мына мақсатымыз эфирге шыққандағы сол жалпы бүгінгі халықты азынан шығам біз жеткізіп отырмыз келгеніңізге рахмет сіздерге аман болыңыз аман есен болайық рахмет рахмет сау саламат болыңыз.